Бүгін көретіндеріңіз. Мәскеудегі саммит кезінде Путиннің Тоқаевқа ұсынған хатында не жазылғаны белгілі болды. Жигули Дайрабаев от алып кетті. Ол фермерлерді қаржыландыруды талап етуде. Ойдай десейші. Халыққа бүгін керек, фермер жұмыс істеу керек, ақшасын алу керек. Депутаттардың демалыс төлемі қанша деп ойлайсыздар? Миллион, миллион жарым, жо-жоқ, одан көп. Тек талып қалмаңыздар. Это порядка 2,5 миллиона теңге выпадет. Депутат, зарплата за 2 месяца и еще одна отпускная. Нұрсұлтан Назарбаевты енді смело боқтай берсеңіздер болады. Как будто осыған дейін оны ешкім боқтамай жүргендей. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Байланыста қазақпыз ғой жобасы және оның авторы Жан Ахмадиев. Бүгінгі санды бастамас бұрын арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздаршы. Лүпілді де лүпілдетіп, пікірді де пікірдетіп тастаңыздар. Келістік пе? Рахмет. Біздің елді әлі күнге дейін Путин басқарып отыр. Бұл әңгіме күні кеше Мәскеуде өткен саммитте айқындалғандай болды. Жиналыс барысында Владимир Владимировичтің Кемел Жемелевичке берген запискасын көрген шығарсыздар. Көрмесеңіздер, бір қарап шығыңыздар. На саммите каждую секунду использовали для решения важных вопросов. Вот видно, что Путин написал записку, далее следим кому. Пара секунд на чтение. Реакция. Такаев убирает записку Путина в карман. Но события продолжаются. Президент Казахстана подзывает своих помощников и отдает им уже свою записку. Делегация ее прочитывает. Әрине, кейіннен Тоқаевтың баспасөз хатшысы бұл хатта жүк жөнелтуші қазақ компанияларының Ресей темір жолдарымен ішкі тарифтер бойынша тасымалдауға қол жеткізу туралы болды деп отыр. Әй, сенбеймін. Біз көрдік қой Қасым Жомарт Мырзаның саммитте не айтқанын. Отдельно отмечу наше успешное сотрудничество в данных сферах с Российской Федерацией. Только за последние пару лет реализованы крупные проекты по производству грузовых автомобилей, магистральных тепловозов и электровозов, продукции для железнодорожной отрасли, производству шин. На подходе еще целый ряд крупных проектов. Еще одним важным направлением в дальнейшем интеграционном развитии может стать создание новых международных транспортных артерий. В этой связи Казахстан будет выступать надежным логистическим хабом Евразийского экономического союза, задействуя все свои возможности и ресурсы. Біздің президент Украинадағы соғысқа қарамай, Ресейге салынған санкцияларға қарамай, Путлермен бірге бірнеше жобаны іске асырып отыр. Оны бәріміз білеміз. Сіздер қалай ойлайсыздар? Жаңағы запискада шынымен де не жазылған? Төменде пікір қалдырып кетіңіздерші. Мен міндетті түрде оқитын боламын. Бір жаныма бататыны Қасым Жомарт Мырза бірдеңені бүлдіреді де ұялып жерге қарайтын сол баяғы қазақтар. Обстановка просто аховая. По-другому даже не знаю, как назвать. Ұялу дегеннен шығат мәжіліс депутаты Жигули Дайрабаевтың ұяты оянып кетіпті. Құрсын, бұл ағамыз оталып кетсе, тоқтату қиын екен ғой. Түк көтірмейтіндер шебір, 3 сағат болды айтысып отырмыз. İstiyor gerek bu. Halka bugün gerek. Fermer cumhur istiyor gerek. Akşasını alı gerek. Bir yerim yatkan memleketin pederisini körü gerek. Başka bir mücük yok mu bavurları? Kim bu? Kim karşı? Aytınız da şu. Karşımız diye aytınız da şu fermerlerge. Onun yanı mücük yok. Sonuçta dursa bir yumda sürü gerek bu. Başka bir mücük yok. Ya, özleriniz tüsüngendi aktörlük şeberliğin şeksiz damıtkan Жигули Дайрабаев hükümetten fermerlerge karajat bölüdü sürap bulkan talkan bolıp otur. Өз ұлдары бірінші халықтың 550 миллион теңгесін қайтарсын. Міне, фермерлерге нағыз көмек сол. Бұл да әйтеуір актер-актер деген сайын қазақтың сойылын соққандай болып түр танытатынын айтамда. Ой алла,
Жигули, халык сенің өртеніп кеткен театрдың жанбай қалған жұлдыз екеніңді баяғыдан біледі. Орныңды босатып, пенсияға кетсейші. Бұған ақыл айтып отырған мен де жынды міне. Мұндайларға айттың не, айтпадың не? Эх! А вы не считаете, что все-таки пришло время, ну, как бы, мандат свой сдать, учитывая, что столько скандалов связано с вашей деятельностью? Ну. Баяғыда мектепте кім боласың деген сұраққа ғарышкер боламын деп жауап беруші едім. Сол кезде ғарышкер емес, депутат болам деп армандау керек еді. Неге дейсіз бе? Қараңыз. Отпускные, ну, будем тратить на алкоголь, на семейные какие-то расходы. Ну, посмотрим, куда потратим. Приличные отпускные. Да? Сколько, если не секрет? Ну, 3 зарплаты. Это порядка 2,5 миллиона тенге выпали. Депутат. Ну, зарплата за 2 месяца и еще одна отпускная. В этом году нам премии Уздеринсблестрон, по поручению президента, все порезали. Тоже мы только получаем зарплату. Бір жағынан ойлаймын да, осы бір құрып кеткір 3 миллион тенгеге бола жұрттың жүзіне қарай алмай, саны бар сапасы жоқ, көптің бірі көттің кірі болып жүргенше, 100 мың тенге болса да таза еңбекпен адал тапқан табысқа не жетсін? Қазақтың қарғысын алатын депутат болғанша, қазақтың алғысын алатын журналист болғаным қандай жақсы? Қарғыс пен алғыс демекші, мойындайықшы, Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыстан көрі қарғыс айтатындар көп. Ал жаңағы алғыс айтушылар елбасы біздің шекараны бөліп берді деп мысал келтіреді. Жарайды, бөліп берсе бөліп берген шығар. Бірақ мұнай мен байлығын түк қалтырмай тонап кеткен жердің бізге не керегі бар? Қураған шөбі мен сарғайған топырағын азық етпекшісіңдер ме? Айналайындар, шынына келгенде жер көлемі бойынша 9-шы орында тұрсақ та 10 сотық жерге жете алмай жүрміз ғой. Билікке 86-шы жылы қанмен келіп, 2022-шы жылы қанмен биліктен кеткен, кеудесінде қабан байлардың рухы бар қазақты қаңғытып жіберген осы Нұрсұлтанға рахмет айтпай-ақ қойыңыздаршы. Керісінше, балағаттаңыздар, смело боқтаңыздар. Себебі Назарбаевты ашық түрде қорлағандарға енді айыппұл салынбайтын болды. Поэтому и уголовная ответственность, разумеется, уже не нужна и не будет применяться. Но она и раньше никогда не применялась. Бұған дейін Назарбаев елбасы мәртебесінен айрылған еді. 15 ақпанда Тоқаев осы норманы бекіткен Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті туралы конституциялық заңның күшін жою туралы құжатқа қол қойған. Енді Назарбаевты ашық түрде қорласаңыз да, боқтасаңыз да, өз еркіңіз. Не деймін енді? Бүгінгі жобаны Назарбаев чорт деп аяқтаймын. Бүгін айтарым осы, қасқыр мінез қазағым. Және сіздерден өтініш, қасқыр екенімізді ұмытпайықшы.